Менің есімім Стефан Трино, Францияданмын. Дзюдодан Қазақ ұлттық құрамасының бапкерімін. Жаттықтырушылар мен спортшыларды 2024 жылғы Олимпиадаға дайындау үшін арнайы келдім. Қазақстанға бұған дейін екі рет келгенім бар. Жас кезімде қазақ дзюдошылармен күресу үшін жарысқа келгем. Әлі есімде. Содан кейін француз құрамасын жаттықтырған кезімде Алматыдағы әлем чемпионатына келгенмін. Міне, қазақ дзюдошыларының тегеуріні мықты, әлеуеті зор екенін сол екі сапар кезінде түсінген едім. Уақытымның көп бөлігі Алматыда өтеді. Таулары бар, үлкен әрі әсем қала. Бір жағынан ескі, екінші жағынан жаңарып жатқан шаһар. Не бір дәм ұсынған мейрамханалар бар. Тыныс-тіршілігі қызу, маған өте ұнай. Әрине, жұмыс бабымен анда-мында жүреміз. Біресе Астана, біресе Шымкент дегендей. Әр күнім жаңалыққа толы. Күн сайын Қазақстан туралы жаңа нәрсе біліп қалам. Қазақстанның тамағы қатты ұнайды. Бешбармақ, қуырдақ деген сияқты қазақ халқының ұлттық тағамдары бар. Әрине, Азия елдерінің дәстүрі араласқан. Мұнда Қытай, ұйғыр, өзбектің ұлттық тағамдары тіл үйреді және орыс дәмін кездестіресіз. Күн сайын түрлі тағамнан татып көріп жатырмын. Маған Қазақстан осынысымен қатты ұнайды. Ай бұрын осында келдім. Сол уақыттан бері көп деген жарыс дайындықтан өтіп жатырмыз. Уақытымның көп бөлігі Алматыда өтеді. Бірақ та біз үнемі Астана мен Алматының арасында жүреміз. Одан қала дайындық жиынында боламыз. Қазақ спортшыларының потенциалы жақсы, дайындығы жақсы. Әбден шынығу үшін тек көп жаттығу керек. 15 айдан бері біраз жұмыс істедік. Бұл бір. Екіншіден, олар көбірек сыртқа шығу керек. Халықаралық жарыс, шетелді дайындық жиындарына жиірек қатысқаны жақсы. Себебі көбірек тәжірибе жинақтау керек. Ал ол уақытпен ғана келетін дүние. Яғни, халықаралық деңгейде 1-2 не 3 жыл жарысқандар абзал. Сондықтан барымызды қазір соған салып жатырмыз. Мысалы, соңғы 4 айда Францияда жаттықтық. Сондай-ақ Сочиде жаттығу жиынынан өттік. Тбилисиде де жаттықтық. Міне осылай әлемдегі кіл мықтылармен жарысып, олардың деңгейін білуге мүмкіндік алдық. Өйткені бұл спорттың жекпе-жек түрі. Онсыз болмайды. Бұл жарыс кестесі. Бәсекеге қатысушылар қай алаңда, яғни бірінші, екінші не үшіншісінде бағын сынайтыны көрсетілген. Мына жерде 5 жарыстан кейін кімнің шығатынын көруге болады. Мынау жарыс алдындағы дайындық бөлмесі. Спортшылар осы жерде денесін қыздырып, психологиялық тұрғыдан дайындалады. Бұл жарыс алдындағы ең маңызды сәт. Бұл алаң жайлы көрермен біле бермейді. Бірақ жарыста жеңесің бе, жоқ жеңілесің бе, бұның бәрі осы жерде шешіледі. Әрине, спортшының физикалық, техникалық тұрғыдан бабында болуы өз алдына. Бірақ ең бастысы психологиялық тұрғыдан дайын болу керек. Сайыс алдындағы стресске берілесің бе, жоқ па, оны дәл осы арада білуге болады деуіміз бекер емес. Әрине, қазақ халқы жекпе-жекті жақсы көреді. Күрес, самбо, карате, бокс және дзюдо спорты елде жақсы дамыған. Алайда дзюдоның өзіне ғана тән техника, өзіне ғана тән ерекшелігі бар. Сол себепті сол техниканың ерекшеліктерін көбірек үйрену керек боп тұр. Қазақ және рим күресі, самбо дегендерді араластырмай, тек қана түбегелі дзюдо дайындығына көңіл бөлген жөн. Оған қоса Қазақстанның аумағы өте үлкен. 6 Францияның территориясында. Алғаш келгенімде осындай қашықтыққа үйрену керек болды. Өйткені әр аймақтың спортшылары, олардың жаттықтырушылары бар. Міндетті түрде әр өңірмен жұмыс істеу қажет. Әр облыспен байланыста болу оңайға түспей тұрасымен. Дзюдодан қыздар құрамасы олимпиадаға барлық салмақта толық дайын дей алмаймыз. Мүмкін 49 келі сондай-ақ 79 келі салмақта ел намысын қорғайтын қыздар шығып қалуы мүмкін. Бірақ басқа салмақтағы спортшыларымыз әлі жас. Көп жаттығудан өтуі тиіс. Оған 2-3 жылдай керек.
бірақ 2028 жылғы олимпиадаға таман қыздар құрамасы барлық салмақта толық қамтылатынына сенем. Мына қыз Камила Берліқаш. Ол 78 келі салмақ дәрежесіндегі үздік спортшы. Олимпиадада өнер көрсетіп қалу мүмкін. Әзір нақты айту қиын, бірақ үмітіміз зор. Осында шақырсақ бола ма? Иә, ол ағылшынша сөйлей алады. Камила. Үш апта бұрын Абу-Дабиде күресіп, күміс жүлде жеңіп алды. Ең мықты спортшыларымыздың бірі. Қазақстандық арнаға түсіріп жатыр. Бірақ сен менімен ағылшынша сөйлеуің. Тіпті кейде жаттығу кезінде маған аудармашы керек болғанда Камилаға: «Камила, мынаны түсіндіріп бер» деймін. Солай ол маған көп көмектесіп жүреді. Иә, оған ақша төлеуім керек негізі. Үшінші дәрежеге Ермек салмақ дәрежесінде спортшылар Аружан Абылқасым, Қызылорда облысы, Анна Овчаренко, Абай облысы. It's okay? Yes. Толганай, okay? No? Finish? Абдешова? Yes. Lost? I want to present you. Сіздерге Асхат Жеткеев мырзаны таныстырғым келіп тұр. Әйгілі чемпион. Талай медальға ие болған. Қазақстанға келуіме себепкер болған да осы Асхат. Құраманы жаттықтыруға шақырған осы кісі. Екеуміз бір салмақта белдестік. Рухымыз да, дүние танымымыз да бір. Мен үшін де, дзюдо федерациясы үшін де орны бөлек адам. Welcome, Stefan. No, together. Yes, so бірге біз жақсы көрсеткішке жетеміз деген ойдам. Қазір Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Елдің барлық аймағынан спортшылар келіп, белдесіп жатыр. Ерлер де, қыздар да қатысуда. Әр қайсы үшін өте маңызды сәт бұл. Өйткені дәл қазір олар халықаралық жарыстарға іріктеле ме, жоқ па, соны анықталады. Бұл сайыстың маңызы зор. Себебі 18 айдан кейін олимпиада ойындары басталады. Қазақстанның кей мықты спортшылары бүгін қатысып жатқан жоқ. Олар Жапонияда өтетін ірі сайыстың алдында демалып жатыр. Дегенмен қазақ дзюдошылары үшін бұл чемпионаттың маңызы зор. Ортадағы алаңда күресіп жатқан жұпты көріп тұрсыз ғой. 66 келі салмақта Қуанов өнер көрсетіп жатыр. Осы салмақтағы мықты дзюдошы. Былтыр Қазақстан чемпион атанған. Мен үнемі жас спортшыларды жіті назарда ұстайым. Дарынды спортшыларды қарап жүрем. Күресу мәнерін, әлеуетін байқап, бақылайым. Мен қазір 57-демін. Жас емеспін, бірақ қаусап та тұрған жоқпын. Бөлісер тәжірибем бар. Олардың күрескеніне қарап, ерекшеліктерін байқасам, аты жөнін, жасын, салмағын өзіме түртіп алам. Сөйтіп көзіме түскендерді жаттығу жиындарына шақырып, тағы да бақылайым. Париждегі олимпиада ойындары өткенге дейін Қазақстанда қалам. Бәрі сәтті өтсе, 2028 жылғы олимпиаданың дайындығына қатыссам деймін. Бұл елде өзімді тамаша сезінем. Сондықтан неге осында арғарай жұмыс істемеске? Қазақтың дзюдо тарихында ешкім олимпиада алтынын алмаған. Менің арманым қазақ ұлттық құрамасы бір алтынды еншілесе деймін. Меніңше бұған қол жеткізуге толық мүмкіндігіміз бар. Олимпиадада бір тіпті бірнеше алтын алсақ деген арман мақсатым бар. Бір чемпион шығарсақ та ел үшін керемет болар еді.